Өткен жолы біз Алматы қаласының Іле ауданы бойынша сотына келген болатынбыз. Мен үйімді қайтарып беруін сұраймын. Сот процесі осы залда өтіп жатыр. Өкінішке орай бізді бақ өкілдерінің сотқа қатысуға рұқсат берген жоқ. Не үшін шындыққа қарамайды, өтірік жалған ақпараттарға сенеді. Анық жеме келгенде сол шал мен кемпірдің үйін барып көрсін. Сот кеңесе бөлмесіне кетті, шешім қабылдау үшін түстен кейін 3-ге қалдырылып отыр. Не деп айтқанда, әділ болса жақсы болар еді сотқа. Үйімді қайтып берсе, өте жақсы болар еді. Заң Лайф арнасының жариялайық бағдарламасы бұл істі басынан бастап соңына дейін өзіміздің бақылауымызда ұстайтын хабарлаймыз. Бізбен бірге болыңыздар, арнамыздан алыстамаңыздар. Сағат 3-те сот шешімі бүгін шығатын болады. Ассалаумағалейкум құрметті көрермендер, сіздермен бірге Заң Лайф арнасының жариялайық бағдарламасы. Естеріңізде болса, өткен жолы біз Алматы қаласының Іле ауданы бойынша сотына келген болатынбыз. Қазіргі таңда қарт ата-әжелерге қатысты даулы мәселенің нүктесі әлі күнге дейін қойылмады. Сот процесі осы залда өтіп жатыр. Өкінішке орай бізді бақ өкілдерінің сотқа қатысуға рұқсат берген жоқ. Қазір сот біткеннен кейін қорғаушылардан және жәбірленушілерден талап қоюшылардың барлығынан өздерінің ойларын біліп, сот туралы сіздерге міндетті түрде баяндайтын боламыз. Кешіріңіз, сіз кім боласыз? Мен осы ата менен әженің негізі сіңлісінің қызы болам. Бүгін сізді қазір ғана сот отырысынан шығарып жүрді. Не үшін шығарып жүрді және сот қалай болып жатыр қазір? Шығарғанда просто шындықты айтамын деп, сол жерде кішкене кінәлі болып қалдым. Соған шығарып отырыпты. Сотта шындықты қараса екен деп ойлаймын. Не үшін шындыққа қарамайды? Өтірік жалған ақпараттарға сенеді. Анық жеме келгенде сол шал мен кемпірдің үйін барып көрсін. Қандай состояниеде тұр. Жаңа айтып отыр ғой, ремонт жасадым деп. Өтірікті бәрін істеп отырыпты. Немересі. Негізі ол үйді берген себебі осы шал мен кемпір осы коронавирустан қайтыс болып кетеміз деген ой болды оларда. Сосын қызы үйсіз жүргеннен кейін сол үйді бізде айтқан болатынбыз. Шындығын айтып отырмын. Енді қызың үй жоқ, қызыңа бер, балдарыңның үйі бар, далада қалмасын деп біз айтқан болатынбыз. Оны мойындаймын шындығына. Мен мамам да, мен де айтқан болатынмын. Бірақ енді бұндай болады деп ойлаған жоқпыз. Қызына берді. Оны қай кезде бергенде білмейміз. Кейіннен шығып жатыр бұның бәрі осы сот. Мамасы қайтыс болғаннан кейін, жаңағы Бұжбанова Лола қайтыс болғаннан кейін, мына немересі сол делоны көтеріп, содан кейін шығып отыр. Оған дейін біз ондай дүниені білмейтін едік. Ештерден хабарымыз жоқ. Сөйтсек бұл делоның бәрін өзі дайындап, өзі реттеп жүрген екен. Содан кейін мен енді бұл кемпір мен шалды жалғыз қалдырмайын деп қасында жүрген жайым бар. Бірақ судьяға да ренішім көп. Неге шындыққа қарамайды, неге зерттемейді, неге барып сұрамайды, неге жасап атқан жерін көрмейді. Сіздің ойыңызша қазір таңда судья бір жақта қарап жатыр ма сонда? Сол бір жақта қарап отырды, бізді мысалы неден залдан шығарып отырыпты. Мен айтарым, сол шал мен кемпірдің үйін барып көрсе, қалай жасап атқандарын көрсе, ремонты бар ма, жаңа қыз жасап бердім деп отқандай, немересі жасап бердім деп паңқылдап отыр ғой. Сол сияқты ремонты бар ма, сол үйдің барып көрсін. Қазір ата мен әже қазір қайда тұрып жатыр? Сол үйде тұрып жатыр. Өзлерінің еңбегімен алған үйі. Ол үйге еш жаңа қызының да, немересінің де қатысы жоқ ол үйге. Вообще қатысы жоқ. Неге? Мен Қазақстанның заңына таң қаламын да. Егер әке шешесі қызына дарствение берген болса, қызы қайтыс болып кеткен болса, неге ол кісілердің өзіне қайтарып берілмейді? Ол кісілердің өзі тірі ғой. Егер ол кісілер қайтыс болып кетсе, онда доляға бөлінсін. Менде онда өкпем жоқ. Шындығына да, енді тірі тұрған кісіге неге қайтарып бермейді өз мүлкін өзіне? Неге дарствен бөлініп тастайды? Қазір бөлінгенде неге кел деп жатыр да, келген жағдайда да ол қыз менің үйім, менің баламның үйі деп бұл мен шал мен кемпірді қуып жіберуден де дайынбайды. Шындығын айтқанда, өзінің баласы. Енді біз қазір сотта барлық мән-жайлардың барлығы айтылды. Жаңа қарт кісілердің үйін қайтаруды, жаңағы немересінің қазір мұрагерлік қабылдап отыр, содан алып беруді бәрін сұрадық. Енді сот кеңесе бөлмесіне кетті, шешім қабылдау үшін түстен кейін 3-ге қалдырылып отыр. Енді қарт кісілердің сол мақсаты, арманы сол өзінің пәтерін өзіне алғысы келеді.
Біз енді сотқа сенеміз, енді сот енді өзінің әділ шешім шығарады деп ойлаймыз. Мына қарт кісілерді далада қалдырмайды, өз үйлерін өзіне қайтарып беруге сот көмектеседі деп ойлаймыз. Енді әділ заңға сүйене отырып шешім шығарады деп ойлаймыз. Енді оның барлығын міндетті түрде жаңағы соттан шыққаннан кейін, соттың шешімі жарияланғаннан кейін барып сіздермен бөлісетін боламыз. Ал ашық сот отырысына бұқаралық ақпарат құралдарын не үшін кіргізбеді? Енді о жағы кішкене біз енді білмеймін, өткені сот барысында біз өтініш хат бердік. Сотқа мысалы мәслихаттың депутаттары да келіп қатысып жатыр, барлық жағы тыңдаушылар да қатысып жатыр. Ал бірақ енді тілшінің келген кезде жабық сот деген сияқты қылып қаралған, енді түсініксіз болып жатыр. Енді оны ары қарай енді сот өзінің ішкі мәселесі, бірақ енді біз сонда да сотқа сенеміз, сот әділ шешім шығарады деп ойлаймыз. Ата, не сұрайсыз соңғы сөзіңіз? Не сұрайсыз? Не айтқың келеді? Не деп айтқым, әділ болса жақсы болар еді сотқа. Сол үйімді қайтып берсе, өте жақсы болар еді. Әділдік керек қой, мына осындай адвокаттар әділін айтады. Заң Лайф арнасының жариялайық бағдарламасы бұл істі басынан бастап соңына дейін өзіміздің бақылауымызда ұстайтын хабарлаймыз. Бізбен бірге болыңыздар, арнамыздан алыстамаңыздар. Сағат 3-те сот шешімі бүгін шығатын болады. Ассалаумағалейкум барша қазақ елі. Бүгін сіздермен күшті керемет жаңалықпен бөліскім келіп отыр. Сіздерден шүйінші сұрағым келіп отыр. Естеріңізде болса, бұған дейін мен Алматы облысының Іле ауданының сотында қарт кісілердің үйін немересі бермей жатқандығын айтып, және де сотқа бергендігімізді айтқанбыз. Қазіргі уақытта сот өзінің шешімін жариялады. Іле ауданының сотының судьясы Дөкенбаева, істі қараған судья, істі жан-жақты қарап, барлық тараптардың уәждерін тыңдап, бүгін біздің қарт атамыз бен әжеміздің үйін қайтарып беру туралы шешім шығарды. Сондықтан барша қазақ еліне, осы қарт кісілерге өздерінің жанашырлығын, қолдауларын көрсеткен, тілекші болған барша ағайын, дос оқырмандарыма және де мына соттың атына өзіміздің ризашылығымызды білдіреміз. Судьяға айтарымыз, кәсіби жұмысыңызға сәттілік тілеймін. Елдің, халықтың сұраған өтінішін құлақ асып, осы қарт кісілерге өзіңіздің оң шешіміңізді шығарып бердіңіз. Сондықтан сізге ризашылығымды білдіреміз, және талап қоюшының атынан да сізге ризашылығымды білдіреміз. Енді алдағы уақытта апелляциялық шағым келтірілуі мүмкін. Енді апелляциялық Алматы облысының апелляциялық алқасы да осы шешімді, әділ шығарылған шешімді өз күшінде қалдырады деп ойлаймын, өзгеріс қалдырады деп ойлаймын, және осы шешімді қолдайды деп ойлаймын. Сондықтан барша қазақ еліне бізбен бірге болған, жанашырлық танытқан барша ағайындарға өзіміздің рахметімізді айтамыз.